Ассаламу алейкум. Бүгінгі өтілетін тема іргіліс белгілерінің қосарласып қолданылуы. Жобасы: сорау, үндеу белгісі, көп нұқат, сорау, үндеу, сызықша, қауыз тырнақша белгісі, көп нұқат тырнақша белгісі, тырнақша сорау, үндеу, көп нұқат, сызықша белгілері. Қазіргі жазуда төмендегі іргіліс белгілері қабатласып қолданылады. Үндеу һәм сорау белгілерінің қабатласып қолданылуы. Егер гәп күшлі бұйрық, яғни тұйғы сезім интонациясымен айтылса, гәптің ақырына екі ямаса үш үндеу белгісі қойылады. Ішіңде қан шамашу қызыласа да, өзің өртеніп, өзің піс, һәргіз сыртқа шығарма. Бұл берілген мысалларды үндеу белгісі бірінші гәпте бір үндеу белгісі берілген болса, екінші гәпте үш үндеу белгісі берілген болып, бұл басқа гәптерге қарағанда екінші гәптің күшлі интонациямен айтылғанын білдіріледі. Гәптің мазмұны сорау һәм тұйғы сезімдік мәніге ие болып келгенде, сорау һәм үндеу белгілері қабатласып қолданылады. Бұл іргіліс белгілерінің қабатласып қолданылуы екі түрлі өзгешелікке ие болады. Бірінші, сорау һәм тұйғы сезім мәнісінде айтылып, бірақ оның сораулық мәнісі басым болып келгенде, сорау үндеу белгілері қабатласып қойылады. Бұндай гәплерде көбінесе сорау гәплерді түзуші грамматикалық құралар қатынасады. Ұсылар болмағанда соншама арналар қалай қазылар еді. Бұнда біріншіден сораулық мәні басым болып келгенлігі себепті сорау белгісі бірінші, соңынан үндеу белгісі қойылған. Екінші, егер гәптің мазмұнында тұйғы сезім басым болып келсе, онда үндеу сорау түрінде қойылады. Бәлкім, арманың ойлағаныңнан бетер болып іске асар ма еді? Берілген гәпте бірінші, тұйғы сезім басым болып келгенлігі себепті үндеу белгісі қойылған болып, соңынан сорау белгісі қойылған. Көп нақат декарынан сорау, үндеу, сызықша, қауыз һәм тырнақша менен қабатласып қолданылады. Сызықша менен қабатласып қолданғанда екі түрлі өзгешелікке ие болады. Егер гәптің басында көп нұқат һәм сызықша қабатласып қолданылған болса, дәстлеп сызықша, соңынан көп нұқат қойылады. Мысалы, соны таза қаладан үйіне алып қайттым. Бұл берілген гәпте көркем шығармадан алынғаны себепті бірінші тура гәп болған, тура гәптің алдында бірінші сызықша, соңынан көп нұқатлар қойылған. Екінші гәпте де дәл сондай, бірінші сызықша белгісі, екінші көп нұқат белгісі берілген болып, енді бұл жағын қысқартып айта қойын гәпінде екі ізбес келген. Гәптің соңында, яғни тура гәптің бөлінген орнында көп нұқат һәм сызықша қабатласып қолданылған болса, бұндай жағдайда әдеп көп нұқат соңына сызықша қойылады. Мысалы, бас болса жуыларда, қызым, бүгіннің ертеңі бар, баратығын жерің болса, дедім. Демек, тура гәптің соңынан кейін көп нұқат һәм сызықша белгілері қойылған. Көп нұқат тырнақша менен бірге қабатласып қолданылса, гәптің мәнісіне қарай көп нұқат бірде тырнақшадан бұрын, бірде тырнақшадан соң қойылады. Мысалына берілген қос қатарларында зер көйлек көз қоз шашып жанар үстіңде, сен айттың апует мазам жоқ дедің. Жағысқа телмірер арзу әрманым, енді мұз қатса да суымас қаным. Жайғасып келгенсең бұрыннан жаным. Бұл берілген гәплердің бірінші қос қатарында дәстлеп көп нұқат соңынан тырнақша берілген болса, екінші қос қатарында дәстлеп тырнақша соңынан көп нұқат белгісі қолданылған. Гәптің соңында дара қолданылған сорау һәм үндеу, сондай ақ қабатласып қолданылған сорау үндеу, үндеу сорау белгілерінен кейін көп нұқат қойылады. Бұл жағдай сол мәнілердегі гәплердің дауамының бар екендігін білдіреді. Мысалы, жай салуға байлықтың не керегі бар? Берілген гәпте сорау гәп әм соңынан көп нұқат қойылған. Тарт атыңның басын. Неге менің босағама ат айдап тәпініп келесең? Берілген гәплерде бірінші бұйрық мәні қолданылғанлығы себепті үндеу белгісі қойылған. Ал үшінші гәпте болатын болса, тұйғы сезім, яғни ашулану сезімі басым болғанлығы себепті бірінші үндеу гәпі, соңынан сораулық мәнісі, оннан кейін гәптің дауамының бар екендігін білдіретін көп нұқат белгісі қойылған. Тырнақша, сорау, үндеу, көп нұқат һәм сызықша белгілерімен қосарласып та қолданылады. Бұндай жағдайда сорау, көп нұқат
тырнақша, ямаса, сорау тырнақша көп нұқат, тырнақша сызықша тәртібінде келеді. Мен оның маған айтпан, атқан тасын өзіне қарсы аттым. Әттең тәл тегізе алмай жерге түсіріп алдым бекен. Екінші мысалымыз, жаңалық қожалықсыз ол қалай жасайды? Қожалық ержановсыз қалай күн кешіреді? Бұл берілген мысалларды бірінші сұрау белгісі, екінші көп нұқат, үшінші тырнақша белгісі берілген қойылған болса, екінші гәпте бірінші сұрау белгісі, екінші тырнақша, үшінші көп нұқат белгілері қабатласып қолданылған. Синтаксистік құрылмаларды іргіліс белгілерінің 4, 5, 6, 7 түріне дейін қосарласып қолдану жағдайлары ұшырасады. Бұл жағдайда тырнақша, көп нұқат, сызықша, үндеу, үттір һәм нұқат белгілері қатынасады. Бұндай бір синтаксистік құрылмада көп түрлі іргіліс белгілерінің қолданылуы сөйлеушінің пікірінің кең, қоспалы сипатқа ие екенін білдіреді. Мысалы, олар елі ер жеткерлік аттестатын да алып үлгермеген едау деп, ғазет пенен Асан Қарабаевтың қылбаларын естілеуді тауам етті жалғас. Бұл берілген гәпте һәм үндеу белгісі, тырнақша, сызықша белгілері қабатласып қолданылған. Дұққатларыңыз үшін рахмет.